Соңғы қортынды қалай болар екен, Ашаке? Біз өз міндетімізді орындап жасап бердік. Шешімін қабылдау олардың ісі. Оған бас қатырып қайтеміз, Темке. Рас. Сендерді іздеп таба алмай жүрсем, ақының ыстығына қарамай, ойынның кайфіне түсіп кетіпсіңдер ғой. Соң кезде сен үлкен үй жақтан шықпай кеттің ғой. О жаққа көп бара берме. О жақтың ыстығы күннің ыстығынан да қатты. Сол үлкен үйдегілер дұрыс шешім қабылдайтынына күмәнім бар. Неге? Енді біресе анауын дұрыс емес, біресе мынауын дұрыс емес деп не істерін өздері білмейді. Ақымақтар. Соңғы отырса, сенің нұсқаң қабылданып кетсе ше. Онда ақымақ деген сөзді қайтып алатын шығарсың. Олар мені қабылдай қояр. Әй, коммунар, сенікі біздікі дейтін несі бар? Марқұм ұстазымыз Әбілхан Қастеев ағамыз, айналайындарым, әрдайым бір-бірінді қолдап, қорғап жүріңдер деуші еді ғой. Ұмыттыңдар ма? Әрине, Шәке. Әбілхан аға адамзаттың асылы ғой. Сүретшінің жаны сол кісінікіндей таза болса ғой. Өнер ортақ жігіттер. Ту біздікі емес, халықтыкі болу керек. Жетелі сөз айттыңыз, Шәке. Шәкен аға, сіздер шақырып жатыр. Құрметті қонақтар, және бүгінгі конкурсқа қатысушылар, өздеріңіз көріп отырғандай, бүгін біздің конкурсымыз өзінің мәресіне жетті. Енді ортаға жеңімпазымызды Шәкен ұмасынды. Сізге сахнаға шығуыңызды сұраймын. Шәкен ұмасынды. Сізді мемлекеттік ту конкурсының жеңімпазы ретінде құттықтай отырып, сізге мемлекеттік ту авторының куәлігін ресми түрде тапсыруға рұқсат етіңіз. Рахмет. Құтты болсын. Баршаңызға рахмет. Қазақтың туы мәңгі желбіресін. Рахмет баршаңызға. Құтты болсын. Құтты болсын, Шәке. Сен енді Әбілхан ұстазың сияқты тарихта қаласың. Қазақ елінің мемлекеттік туының авторы ретінде жарайсың, Шәке. Құттықтаймыз, Шәке. Рахмет барлықтарға. Бұл ту менікі ғана емес. Бұл ту сендердікі. Сондықтан сендерді құттықтаймын. Алаш баласының енді өз байрағы бар! Осылай, балаларым, әр нәрсенің қиындығы да, қызығы да болады. Ақыр соңында мына өздерің көріп отырған ту
dünyaya geldi. Құрметті оқушылар, осымен болдық па? Шәкен ағамызды шаршатып алмайық. Жоқ, шаршағам жоқ, балалар сұрағын қоя берсін. Енді қашан кездесерімізді бір Құдай біледі. А, жақсы түсіндік. Қане, кімде қандай тағы сұрақтар бар? Апай, менде сұрақ бар. Айтам. Шәкен ата, сіз Бауыржан Момышұлына туыстық қатынасыңыз бар дейді. Сол рас па? Батыр Бауыржан атамызбен шынымен де кездестіңіз бе? Шәкен аға, балалар ғой енді, кейде өстіп қателесіп жатады, сізі Бауыржан Момышұлына жасаған монументіңізбен шатастырып отырған шығар. Балам дұрыс айтып отыр. Бауыржан Момышұлы менің нағашым. Мен ол кісіні өзімде бір-ақ рет көрдім. А, солай ма, мен білмеппін, кешірім сұраймын. 1956 жылы 10 жылдықты бітіргеннен кейін Жамбылдан Ленинградқа оқуға баруға дайындалып жатқан. Теміржол вокзалында Бәукеңе кездесіп қалдым. Бұл кезде ол кісінің атағы дүрілдеп тұрған кез. Жөн сұрасқаннан кейін алдыға қойған мақсатыңнан тайма, арманыңа жет деп бата бергендей болды. Сосын мынау қаражатыңа деп 200 сом берді. Ол кезде 200 сом үлкен ақша еді. Ай, сол кездерді мен ешқашан ұмытпақ емеспін. Әрқашанда менің жадымда. Бәукеңе салған менің ескерткішім, ол кісінің маған берген батасының өтеуі ғана сияқты. Өте керемет оқиға екен. Батыр Бәукеңнің әруағы әрдайым сізді жебеп жүрсін. Шәкен аға, енді осы отырысымызды өзіңіз қорытындылап, жас жеткіншектерге ақылыңызды айтсаңыз. Айналайындарым, сендер мына жаңа өмірдің бастауысыңдар. Бұйырса сендердің өмірлерің керемет болады. Сондықтан да жақсы оқыңдар. Білімді адам әрқашан жеңіске жетеді. Осыны ұмытпаңдар. Қазақстан сендердің бір ғана отандарың. Сол елге қызмет етуді парыз санаңдар. Мен кезінде осы Ресейде қалып қоя жаздым. Оқу бітіріп, диплом алып, қоштасар кезде, сондағы досым Саша Вывылов деген досым, Шәке, мен өз отаным Одессаға бара жатырмын, сен қайда барасың дейді. Мен айттым, осы Ресейде қалатын жағдай туып тұр дедім. Сөйтедім, ол саған бұнда не бар? Өз отаныңа бар, еліңе бар, еліңе суретшілердің өнеріне өзіңді үлесіңді қос деді. Сонысы маған әсер етті. Ресейліктер мені жібермеуге айналды, пәтерін де берді. Берген пәтерлерінде тастап, елге келдім. Елге келіп қызмет еткім келді. Туған елге еңбегім сіңді ме, жоқ па, оны тарих. Таразылайт деп сенем. Ал, айналайындарым, аман болыңдар. Мен осы кісінің жасаған тұрмын, олимпиада төрінде желбірек едім. Бүгін еліміздің намысын қорғайтын Ғазиз Бекмұхамбетовтің де атақ дәрежесі жетіп артылады. Атап айтар болсақ, Қазақстанның бірнеше дүркін чемпионы, жастар арасындағы Азия чемпионы. Ай, әбе. Ересектер арасындағы өзінің алғашқы әлем чемпионатына келіп отыр.
күрестің жүрегін шағып майыншке мамандардың айтуынша Ғазиздің бағындырар биігі әлі алда. Егер тіл көзден жарақаттан аман болатын болса, келесі жылы Ғазиз, давай. Ғазизді көріп қалуымыз әбден мүмкін. Міне біз қазір айтып алу жиғанша Ғазиз Бекмұхамбет итпон әсіне тазалығыңызға жатты. Құтты болсын құрметті қазақ елі. Ғазиз Бекмұхамбет әлем чемпионы. Туған қазақ шаттан алаш. Көк, көк байрағымды желбіреттің ау досым. Көк байрақты көтеріп жүрген спортсмендер, бірақ үлкен спорттан кетуге міндеттісіздер. Біздің қорытынды солай болды. Дәрігерлік. Ты сейчас находишься в идеальной форме. Сможем мы с тобой ее набрать или нет, неизвестно. Поэтому, несмотря на травму, я тебя отправляю на чемпионат мира. Желаю тебе успехов. Серьезно? Нет. Ты с ним, да? Нет. Мен обязательно чемпион боламын. Эй! Рахмет! Эй! Чемпион боламын. Чемпион бол. Болашақта менің жігітім. Опа. Менің жігітім деп қой. Біздің досымыз чемпион деп мақтанатын болайық. Алло. Алло. Дина. Алло, сәлем, я көріп отырым. Білмеймін не болған. Мейлі, жарайды. Тренерлер телефон алмай отыр, қазір хабарласам. Жарайды, ойымдамын. Ғазиз саған не болды? Досым. Алло. Яға. Я Ғазизға не болды? Ауру асқынып кетті. А, я жарайды. Я хабарда ұстайсыз ғой, а? Аха, жақсы аға. Жақсы. Әне біздің әлем чемпионы, көк туымыз желбіреткен батыр, қалайсың? Жақсы. Жүр. Ей, еркен деді. Сәлем. Сәлем. Екеуің маған айтпай, жүр жүрген жоқстармыз. Есен ауырсаң да. Қалжыңды қоймайды екенсің досым. Мына жерде әбден ішіпісті. Ауырғаны не үшін айтпағансың? Адам зәресін алды. Ана жақты көріп қайтқым келді. Сөйтсе баратын жер емес екен. Қой, әлі олимпиадаға барасың досым. Олимпиададан келгесін, кете берем бе? Болмайды. Сен маған керексің. Қой, онда мені врачқа жолып қайтайым. Жақсы. Өзің қалайсың? Почему ты мне не сказал?
қалай сау? Насыл? Дәрігерлерім сөйлесті. Аха. Ғазиздің жағдайы қиын. Не болды? Бізде ол операция жасалмайды. Тек шетелде ғана. Қазір ғана Жапониямен сөйлестік. Ол да айқыстырып тұр. Ну, нам нельзя терять время. Давай, чтобы быстрее найти средства, сделаем сбор в интернете. Я негізі министерствоға хат жазып қой. Ага. Егер хаттың жауап келмесе, онда сбор жөнел. Жақсы, ага. Жарайды ондағы, тездетейік. Рахмет, бауырым. Жақсы. Жақсы. Жоңыңыз. Ассалаумалейкум. Ольга, сәлем. Алтай деймін сізді. Е, мен. Есім Жалғас болады. Аха, қоштым. Не шаруа? Шаруа бізді былай. Биыл мектеп бітіргеніңіз 10 жылдық болады. Соған арнайы сізді шақырайық деп едім. Ауылымыз үлкен ту орнатқанбыз. Атақты журналист болғаннан кейін, мақалаңыз танысқаннан кейін, сайттардан көргеннен кейін сіз салтанат кешке арнайы сізге шақырту әкелдім. О, қандай керемет жаңалық. Рахмет, бауырым. Әрине келемін, міндетті түрде келемін. Онда былай істейік, мен репортаж жасайын онда. Жарайды. Бұны халыққа көрсетейік, насихаттайық бұндай деген сендер сияқты азаматтар. Иә, дұрыс айтасыз. Иә, үлгі болыңдар басқаларға. Жақсы, онда. Күтеміз сіз онда. Иә, сізге рахмет. Сізге де рахмет. Күтеміз. Жақсы. Аха, көріскенше. Мынаны қарашы. Мәссаған 14 миллион қазып етті. Қоя алмайды. Қайсылар жігіттер? Ол 6. Мынаны қарашы. Не бұл? Көрмедің бе? Жоқ. Бұл не? Қысқасын нұрлан қоямай инстаграмына Қазақстанның туын салып, көк байрағымызға ең көп комментарий жинап, Гиннестің рекордтар кітабына енгізейік деген бастама көтеріп жатыр. А, қойшы. Өтіпті Қасым Жомарт Кемелұлының өзі комментарий жазған ғой. Вообще бұл дүниені қолдау керек қой. Әрине. Маған сілтемесін жіберші. Қайсы. Жібер. Көрдің ба? Керіңіз, ә? Өзіңді жазып қой, кім? Досым, менде бір жақсы жаңалық бар. Қош. Маған айтпа, үйленейін деп жатсың ба не, а? Сен осы қыздан басқа бірдеңені ойлайсың ба? Тойына шақырмай қалып жүрмін. Әрден жазылған деген шақыр. Ей, қош. Әңгіме былай. Сен Жапонияға емделуге операция жасауға барасың. Қалай саған осындай жаңалық? Қош. Иә. Шын айтып тұрсың ба? Шын. Досым, рахмет саған. Маған рахмет айтпа. Рахметті денсаулық сақтау министрлігіне айт. Енді айтып жатыр ғой, әр кірген шыққан врачтың бәріне рахметтен басқа түк айтып жатқан жоқпыз. Дұрыс. Шүкіршілік ет. Отыршы сөйлесейік. Мына көтеріш жастық. Болды. Сен сәл тілің шыға бастаған сияқты, үстің жазылғаннан кейін кафе қойып қадаймын сен бар ғой. Қадайсың. Өзім қадауым бар. Қазық болып қадауым бар. Рахмет, досым. Байқағанда сен тойыңа дайындап жүрмін. Сен торымыз дейді ғой. Дина өз тойына шақырды. Емі сен жазыламын сосын қадаймын бар ғой. Болды. Қадайсың, досым. Өзім қадауым. Қадайсың жұмыстарың ғой. Жақсы. Құрметті әріптестер, сіздер жинаған себебін біліп тұрсыздар. Біраз уақыттан бері сайтымыздың басшысы болмаған. Сол себептен бүгін сайттың бас директорын тағайындайтын боламыз. Бүгіннен бастап сайттың бас директорын қызметін сіздердің әріптестеріңіз, белгілі журналист Алтай Асанұлы атқаратын болады. Рахмет. Рахмет, құрметті әріптестер, редакцияның басшылығы. Маған үміт артқандарыңыз үшін рахмет, үміттеріңізді ақтаймын деп ойлаймын. Мен үшін бұл үлкен мәртебе, жаңа жауапкершілік, жаңа бастама. Сондықтан да біз басшылықпен ақылдаса келе, мынандай шешім қабылдадық. Бүгіннен бастап біздің интернет-портал шоу-бизнес бағытынан саяси экономикалық, танымдық, қоғамдық бағытқа ауысамыз. Ол үшін біз еліміздің болашағына қажетті, ауқымды материалдар жазамыз. Ал, құрметті әріптестер, мен сіздерге сенем, сіздер де маған сеніңіздер. Іске сәт баршамызға.
Biz домбыраға әр қазақтың төрінен орын бар дейміз. Бұл дұрыс. Сол сияқты еліміздің әр отбасында көк байрағымыз тұрса, өте жарасымды болатыны сөзсіз. Біздің туымызда халқымыздың бүкіл рухы көрініс тапқан. Оған елдің терең тарихы, салт-дәстүрі, мәдениеті бір сөзбен айтқанда ұлт құндылықтарының барлығы сыйып тұр. Менің тапсырмам бойынша елімізде мемлекеттік рәміздерді пайдалану ережесі өзгертілді. Әрбір азаматымыз қастерлі отанымызға деген сүйіспеншілігін мемлекеттік рәміздерге құрметі арқылы көрсете алады. Папмам, осы аптада басымда неше түрлі шытырман оқиғалар өтті. Бірақ ұлдарыңыз бәрінен аман есен өтті. Басты сіздердің аттарыңызға кір келтірген жоқ. Осы менің журналист болуға бас себепкер болған Шекен ағаның сөз әлі есімде. Ол кісінің төл перзенті біздің көк байрағымызды қорғауға барынша тырысты. Ал білесіз бе? Шекен Ниязбеков осы мен қорғайтын періштем сияқты. Біреудің картинасын бүлдірейін деп жүрсің ба?